дәл осы кәсіпқой бокста ел жетістікке қол жеткіземіз деген әрбір спортшы міндетті түрде осы ақшқа аттану керек. Естеріңізде болса, Геннадий Головкин де Германияда біраз уақыт жүріп уақытын жоғалтып алған. Дегенмен де ақшқа келгеннен бері қазір Геннадий Головкин болсын, Қанат Ислам, Жан-Жорж Турар, басқа да спортшыларымыз қазір бүкіл әлемге танылды. Еліміздің осы көк байрағын желбіретіп елімізді танытып And ladies and gentlemen, his undefeated hailing from Kazakhstan and Pahokee, Florida. Please welcome Kanat Kazak Islam. Ешқашан қарсыласын бағалайды, оны мойындау керек. Ешқандай артық сөз, артық ешқандай бір жаман сөздер айтпайды. Жақсы жағымен ғана көрінеді, сондықтан да біз Қанат рингте де өте жоғары деңгейде өнер көрсетеді, яғни жан жақты азамат, сондықтан тек қана бүгінгі кездесуде енді жеңіс тілейміз. Қарсыласты бағалау қажет. Норберто Гонсалесті осы уақытқа дейін жаңа айтып кеткенбіз, 31 жекпе-жек өткізген екен, кешірерсіздер, мен Норберто Гонсалес енді бақ сынақ көруге тұрса да Қанаттың кім екенін әрине таниды. Жекпе-жек алдында кіммен жекпе-жекке шығатын бейнетаспадан Қанаттың жекпе-жектерін көрген шығар, Қанаттың ауыр соққысын бар екенін оны да біледі. Дегенмен де бақ сынақ көруге тұрсады қазір Норберто Гонсалес. Енді бапкерлерде бұл Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the Boca Raton Resort and Club here in beautiful South Florida. It's time for your main event of the evening. Hardware on the line in this one. But before we get to the official introductions, we ask that Al please rise and remove your caps. For the playing of our national anthems, we'll begin this evening with the national anthem of Mexico. Mexicanos al grito de guerra, el acero a prestar y el bridón, y retiemble en sus centros la tierra al sonoro rugir del cañón. Y retiemble en sus centros la tierra al sonoro rugir del cañón. Ciño patria, tus sienes de oliva, de la paz el arcángel divino, que en el cielo tu eterno destino por el dedo de Dios escribió. Mas si osare un extraño enemigo profanar con sus plantas tu suelo, piensa, oh patria querida, que el cielo un soldado en cada hijo te dio, un soldado en cada hijo te dio. Mexicanos al grito de guerra, el acero a prestad y el bridón, y retiemble en sus centros la tierra al sonoro rugir del cañón, y retiemble en sus centros la tierra al sonoro rugir del cañón. Ladies and gentlemen, please remain standing for the national anthem of Kazakhstan. Yeah.
Thank you. Скажем огромное спасибо Канату Исламу за то, что в очередной раз гимн Республики Казахстан прозвучал за океаном в Соединенных Штатах. Ну и послушаем Марк Фрата. Краткое представление обоих боксеров. Очень сосредоточен, очень серьезен соперник Каната Ислама Норберто Гонсалес по прозвищу Демон. Сам поединок проходит. It's also sanctioned by the World Boxing Association, and joining us here in the ring is Supervisor Флориды, George Martinez. Курортом месте the bout is sanctioned by the Florida State Athletic Commission. Прошу Once прощения. Again, the commissioners are Dr. Mark Williams, the chair, Dr. Титульным. Wayne Kearney, Marco Lopez, and Tirso Martinez. The executive director is Paul Waters. Победитель получит здесь два вакантных титула WBO. NABO и WBA The judges for our main event this evening are Rocky Young, Toby Tamarkin, and Mark Streisand. And controlling the action at the sound of the bell, your championship referee this evening is Frank Santori Jr. And now, ladies and gentlemen, once again live from Boca Raton, Florida, 12 rounds for the WBO, NABO, and the WBA Intercontinental Junior Middleweight Championships. Решился в итоге Канат Ислам перейти в профессионалы. It's go time! Как вы знаете, уже несколько лет защищает честь нашей страны на профессиональном ринге. Что касается его соперника из Мексики, то не так много информации об этом боксере. Wearing black, trimmed with gold, desde Nueva León, Mexico. Thomas y Caballeros presentando Norberto Demonio González. And ladies and gentlemen, his undefeated opponent across the ring, Mexico. Fighting out of the blue corner. He weighed in at 153.8 pounds. His undefeated professional Посмотрим, record, насколько его прозвище оправдывает его действия на ринге против Каната Ислама. 19, coming by way of knockout. Wearing the sky blue, white, and gold of Kazakhstan, now living, training, and fighting out of Pahokee, Florida, he's the reigning WBA Fede Latin and WBO Intercontinental Super Welterweight Champion. Видите, что в мировом рейтинге WBA он находится в четвертой позиции, ну а WBO на шестом, на шестой строчке. Canad Kazakh is live. All right, gentlemen, we're all the instructions in the dressing room. Your trunks were his trunks were low. Keep your clothes here above. Keep your clothes above this line. If I say stop, stop. Say break. Take a step back. Questions, questions. Good luck. Frank Santori, қазір спортшыларға яғни ережеге сәйкес өнер көрсетулерін өтіндім. Сонымен Канат Ислам және Норберто Гонсалес арасындағы кездесу басталуға дайын. Жаңа ринг анонсер спортшыларды таныстырып кеткен. Иә, Канат 26 жасар спортшы деп берген екен бізге, негізі жасы 33-те. Канаттың 36 жасар мексикалық. Яғни Канаттың рекордын көріп отырсыздар. 23 жекпе-жек, 19 кездесуде қарсыласын уақытынан бұрын жеңген екен. Ал енді мексикалық Канат қарағанда кездесулерді біраз көбірек өткізді. Атап айтсақ, 31 жекпе-жек өткізген, оның 23-інде басым түскен, 13 кездесуін уақытынан бұрын аяқтаған екен, яғни қарсыластарын техникалық нокаутпен жеңіп, бірақ 8 мәрте ұтылған. Енді байқап көрейік, қазір әне Канат бірден бірінші нөмірмен жұмыс жасауға бел буды. Соңғы кездесуінде отандасымыз, естеріңізде болса, ағымдағы жылдың ақпан айында өткізген Робсон Асиске қарсы сол кездесуде Канаттың қарсыласын бірінші раундта нокаутпен жеңген. Бұл кездесу
қандай жоспар таңдап шыққанын қазір байқайтын боламыз. Дегенмен қанат қазір алдың қолымен жақсы жұмыс жасауда. Енді қарсыласына біраз тура соққы жасауға мүмкіндік бермейтін анық. Қорғанысы жақсы қанаттың. Мексикалықтарда өте мықты мемлекеттің спортшылары екенін атап кетуіміз керек. Енді кәсіпқой бокс Мексикада жақсы дамыған. Енді Геннадий Головкиннің болашақ қарсыласы Сауль Канело Альварестің де аты әлемге танымал, сондықтан да дәл осы мемлекеттен шыққан спортшыларда өте мықты жағынан, жақсы жағынан біз жақсы білеміз, сондықтан байқап көрейік. Қазір тамаша соққысын дарыта білді. Қазір қанат әзірге асығатын емес. Енді дәл осы қазспорттанасы жүрінде Қазақстан ұлттығынасын тамаша қан спортшыларға біраз өз өмірін паш етуге бел болған сияқты. Мүмкін уақыт өте келе мүмкін жекпе-жектің ортасына қарай мүмкін соңына таман қарсыласын уақыт нокаутпен жеңетініне ешкім күмән келтіруге емес. Дегенмен де байқап көрейік. Енді мүмкіндік болып жатса алғашқы раундтарда құсылатып түсіру мүмкін. Дегенмен біраз қысылып алуға да мүмкіндік бар. Дәл осы кездесуде 2-1 чемпиондық белбеуі сарапқа салынатын болады. Бүкіләлемдік бокс ұйымының НАБА тұжырымы бойынша, бүкіләлемдік бокс қауымдастығының интерконтиненталь тұжырымы бойынша чемпиондық белбеулер қазір сарапқа салынуда. Отырсы салмақта өтуді жекпе-жек. Қанат міне басымдығын байқатты. Қарсыласы бір соққы бағытта үлгіргеннен кейін бірден қанат өзінің басымдығын байқатты. Қазір әне қолын орап алуға болмайды. Төреші бірден іске араласты. Сериямен жұмыс жасайды қанат. Қарсыласы жақын отыруға тырысады. Қобалжу байқалады. Гонсалесте Қазақстан тұрғаны байқалып тұр бапкердің. Енді алғашқы раунд әлі күші бар. Күшін егер сарқылмайтын түсінікті. Бұл кездесу толық 12 раунд жоспар бойынша өту керек. Дегенмен де қанат міне отырған да жоқ, өз өзіне сенімді. Дегенмен бапкері кейбір сәттерде қалай қимылдау керектігі, сондай қалай соққы бағыттау керектігін түсіндіріп беруде. Салқынған да қанат. Сонымен екінші раунд басталды. Аяғымен жақсы қимылдайды қанат. Әрқашанда шапшаң бұрын тұрып қалмайды боксшылардың бірі. Боксты сол мәнері өзіне ыңғайлы. Алдың қолымен жақсы жұмыс жасайды, көп жұмыс жасайды, соққылар жиі бағыттайды. Қырқысын денесінен де бір екі соққысын дарыта білді. Әзірге біз енді мексикалық тарапынан біз қобалжуды байқаймыз. Жас қанаттың байқалуы өз өзіне сенімді емес боксшы бірден байқалып тұрады. Жоқ, беден төмен соққы бағытталған жоқ. Төреші дұрыс шешім қабылдады. Осында ешқандай ескерту жасаған жоқ жерлесімізге. Яғни бауыр тұсын нысана алған сияқты қанат. Естеріңіз болса соңғы жекпе-жегінде бразилиялық Рофан Асиске қарсы жекпе-жекте қарсыласының бас қабағы жарылып біткен. Осындай жарақатта болмай ақ қойса екен деп тілейміз жерлесімізге. Алма кезек соққылар. Енді мексикалықтың шама шарқында байқап көруге мүмкіндік бар. Ауыр соққысы байқап тұрған жоқпыз. Дегенмен міне рингке шыққаннан кейін лайықты қарсылық көрсетуге тырысуда. Наберта Гонсалес
36 жасар. Әлде болса, Андерс Каспа болса бақсынап, осы чемпиондық белбеуін ұтып алуға үміттенуде. Әрине қанат ондай мүмкіндік тұрған бермейтіні анық. Қанат бірден шабуға көшті. Жекпе-жек барысында әрине соққы жүрдет. Бірақ бұл соққылар қанат үшін әрине ешқандай қауіп төндіріп тұрған біз байқап отырған жоқпыз. Жақсы, сол қолымен соққысын бағыттай білді, қорғанысын берік ұстап, сол қолымен тура соққы бағыттады. Ұпай санымен алды. Санаулы секундтарға қалған қолғаны кәр алыптың аяқталуына. Бұл раундта да қанат біраз тура соққыларын бағыттады. Ал мексикалық әрине қазір қорғаныс шебіне біраз көңіл бөлу керек сияқты. Өздеріңіз байқап отырғандай соққы бағыттау барысында қанаттың қарымта соққыларына тап болуда. Норберто Гонсалес шынды айту керек, қанат әлі шындап іске әлі кіріскен жоқ. Өзіне керек кезде жылдамдықты қосады, мықты соққысында қарсыласына бағыттап уақытынан бұрын жеңіске жетуге дайын. Әзірге барлығы жоспарға сай өтуде. Қанат үшін сонымен кезекті раунд. Үшінші раунд басталды. Да, видно на самом деле, что очень хорошо подготовился к этому поединку Ханат Ислам. На протяжении двух раундов он очень активно работал. Практически ни на секунду не давая отдыху своему оппоненту. И даже в перерывах между раундами не сел, выслушивая свои рекомендации от тренеров, стоя на ногах. Да, даже подзадаривает своего соперника Ханат Ислам. Видно, что полностью контролирует он поединок и уже освоился в этом бою. Сейчас самое главное очень грамотно довести до логического завершения этот бой. Ну и, конечно же, не пропускать вот такие удары, которые время от времени пытается провести Норберто Гонсалес. Мексиканский боксер дебютировал на профессиональном ринге в 2007 году. Достаточно опытный, известный в боксерских кругах своей страны. Ну, не только в Мексике, и в Соединенных Штатах. Средневес и... Несмотря на такое вот обилие поражений, 8 поражений в 23 поединках, не означает, что мальчик для битья в этом поединке Норберто Гонсалес. Мы все знаем, что значит мексиканский характер и сколько чемпионов вышло из этой страны. Достаточно вспомнить и снова порадоваться за новость о том, что в сентябре, 16 сентября, Геннадий Головкин наконец-таки скреснет перчатки с Саулем Канело Альваресом. И вот такое вот, можно сказать, казахстанско-мексиканское противостояние видим мы и здесь, прямо сейчас, на нас на своих экранах. Стоп!
Пока что не оправдывает свое прозвище Норберто Гонсалес. По прозвищу Демон. Ханат Ислам работает очень великолепно. Напомню вам еще раз, уважаемые телезрители, что сам поединок продлится 12 раундов, рассчитан на 12 раундов. Ну а сколько он будет, мне подсказывает чувство, что все это решит сам Ханат Ислам. Казахстанский боксер в своем последнем поединке выиграл у Робсона Асиса из Бразилии. Бой прошел также в Соединенных Штатах, в Уилмингтоне. Ну а все любители спорта помнят его выступление перед родными трибунами в Алматы с Патриком Алатеем. Был очень тяжелый, изнурительный бой. Тогда по очкам победу одержал наш соотечественник. Снова идет вперед Ханат Ислам. Развивает свои действия. Но еще пока что такого серьезного намерения показать все свое мастерство мы у Ханата Ислама не видим. Наверняка это тактика, чтобы поработать в ринге. Даже несмотря на то, что очень плотный график у Ханата. Вы знаете, что последний поединок он провел 17 февраля. Он спустя 2,5 месяца уже снова на ринге. Все нормально. Вроде бы как резюмирует рефери. И продолжает действовать в своем темпе Ханат Ислам. Работая сериями, как вы видите, он пытается прощупать не только голову соперника. Очень качественно пробивает он и по корпусу Гонсалеса. И вот сейчас слева. Боковым он дал почувствовать силу своего удара мексиканцу. Ну и что остается здесь в этой ситуации делать Роберто Гонсалесу? Роберто Гонсалесу это, конечно же, входить в клинч, потому что мы видим, что разошелся в этом раунде Ханат. Но остается еще порядка 40 секунд до конца поединка. Нет, вряд ли мы увидим красивое завершение поединка в этом раунде, хотя Норберто Гонсалес очень сильно изменил свое мнение об этом в этом раунде, о своем сопернике, потому что вот на данный момент Ханат Ислам уже продемонстрировал ему, кто хозяин в ринге. Я бірте-бірте Ханат Ислам қазір іске кіріскені байқалып ақтыр. Төртінші раунд өте жоғары деңгейде өткізді. Ханат бірнеше тура соққыларын қарсыласына бағыттай білді. Және осы төртінші раунд барысында Норберто Гонсалес, яғни Ханат баспен соққы жасатып төрешіге шағымданған. Дегенмен кәсіби төреші Ханаттың еш ереже бұзбаған түсіндіріп берді мексикалыққа. Дәл осы төртінші раундтан бастап Ханат енді байқасаңыздар жылдамдығында қосты. Міне соққыларды
Бұл бірішін ойын емес, бұл бокс деп, жек-жек алдында өзің ойын ортара салған екен, сонда промоутеры, Лопес, яғни, дәл осы кездесуде қанат бастамыз. Нағыз күшін көріген мүмкінді қаласыр деген, тілшілер сұрағына жауапты, сұхбат деген тілшілерге, яғни байқат көрек, не? Сөзбен ұласуда қанат өзінің соққыларды салмақ қоса бастаған сияқты өзінің қайлы мәнерде қанат еш қобалжымайды қарпасы қанаттың шоқсысымен бейімделігі мәжбір соққы бақтыға мүмкіндік берді Қалай жалқыры керекен, көрсетті қорғанысы өте жақсы. Біз мексикалық тарапынан ең арқасында жеңіс жедет деген сұраққа жауап алынбайтын сияқтымыз. Амал жоқ, қарамды соққы бағыт болған мәжбір, мұқынат қағыда. Екіде соққысын дарта білді Гонсалеске. Әріне шыдамды келет, оған сөз жоқ. Ашық шайқасы шақсы көреді. Бұрындай. Тағы да көрешіге шағын түсіруде. Қанат бас пен соққы бағыттаған жоқ. Өзіңі салған екен. Енді төреші байқап тұр. Енді Гонсалес әріне. Қайлы тастығы көшілер. Табақ жарып біткен екен, соққыдан. Қанат Ислам және Норберто Гонсалес кездесуіне қайта ораламыз. Әрине ауа-райының қолайсыздығына байланысты көрермендерімізді тағы да кешірім өтінеміз. Алтыншы раунд аяқталды. Әлі де болса Гонсалес төрешіге шағымдануын тоқтататын емес. Қайта-қайта қанат баспен соққы бағытта деп шағым түсіруде төрешіге. Бірақ тек қана соққылармен мексикалықты баспен беретін емес. Енді қай сетте басып соққы бағыттылған жоқ, ереже бұзылған жоқ, сондықтан да жеңілсе де лайықты жеңілу керек. Мексикалық оң қабағы жарылып кеткен, дәрігер тексерді, яғни жекпе-жекті жалғастыруға рұқсат берген. Сондықтан да қанат дәл осы тұстан соққыларын жиі бағыттауда. Жетінші раунд. Өзінен ғайлы мәнерде. Бокса суда қанат айқын басымдықтан туда әртүрлі комбинациялар арқылы соққыларын тура бағыттауға тұрсуда. Мексикалық тайынды қолдан келгенше аяна тұтқан жоқ, бірақ шама шатқы осы екен. Яғни қанаттың қалдың орақ бетігі еш мүмкіндік жоқ. Бұл жекпе-жекте отандасымыздың айқын басымдығын өтуде. Жан Қоштұраров та өзінің кездесуін өте жоғары деңгейде өткізді. Енді қанат қазір
Қазақстан жанкүйерлері тамаша өзінің жоғары деңгейдегі боксымен көзге түсуде. Толық 12 раундтық жекпе-жектерге қанат дайын. Патрик Алатай болған жекпе-жекті көргенбіз. Кім біледі, дәл осы кездесу толығы 12 раунд өтуі де мүмкін, уақытынан бұрын аяқталуы да мүмкін дегенмен де бұл қанат үшін үлкен тәжірибе болады. Алда әлі жауапты жекпе-жектер бар екенін айта кетуіміз керек. Қанаттың өйткені алтын белгі үшін мүмкіндіктері міндетті түрде болады. Сондықтан сол жекпе-жектер 12 раундқа жалғасып жатса, дәл осы Альберто Гонсалесен де мықты қарсыластар кездесетіні түсінікті. Сондықтан да сол жекпе-жектерге дайын болу үшін әрине дәл осы 12 раундтық жекпе-жектер керек. Біраз үзіліс алған сияқты қанат. Қарсыласынан біраз соққы жасауға мүмкіндік беруде. Дегенмен тамаша соққысын бағыттай білді. Бір қарағанда есеңгірек қалған сияқты әсер қалдырған. Төреші де қазір қал жағдайын сұрады мексикалықтың. Жекпе-жекті жалғастыруға бел бұған сияқты. Тағы бір оң қолымен тамаша соққысын дарыта білді қанат. Дегенмен шыдамды екен Альберто Гонсалес. Дәл осындай соққылар дөп тие беретін болса кездесу уақытына бұл аяқталып қалуы әбден мүмкін. Бір соққысын дарыта білді Гонсалес. Қарым тоңтылыс кезінде кесептерді бірінші нөмірмен жұмыс жасауға тырысады мексикалық. Бірақ қанат көп босаңсымай бірден тізгінді қайта қолғыла көріп отырмыз. Қанат әлде отырып тынығатын емес, яғни нағыз спорттық бабында. Сондықтан да міне 7 раунд өткеніне қарамастан бұл кездесуге тыңғылықты дайындықпен келгені көрініп ақ тұр. Очередной раунд за плечами у Каната Ислама, но он все так же стоит, ни разу не присев за весь поединок. Наш земляк продолжает работать в своей прежней манере, сериями раз за разом разбивая оборону своего соперника. Но держится Гонсалес, стоит ему отдать должное. В свое время очень много шума вызвала его победа над Майклом Оливейро, очень талантливым проспектом из Бразилии. Даже соответствующее прозвище было у этого, есть у этого боксерского бразильского боксера, бразильский Рокки. Так вот, победив его в поединке, четыре года назад, Норберто Гонсалес с тех пор считается таким вот крепким середнячком в мире профессионального бокса. Все-таки мексиканский характер во всей своей красе присутствует и у Норберто Гонсалеса. Восьмой раунд тем временем мы наблюдаем, и очень хорошо, что кондиции Каната Ислама продолжают ему двигаться в той же легкой манере, что он нам показывает. Очень много в зале казахстанских болельщиков.
время от времени мы слышим их крики поддержки для каната Ислама, тем более, что вы знаете, чуть ранее свой поединок провел Жанкош Тураров, победив Густава Гарибая, еще одного мексиканского боксера. Он одержал свою 21-ю победу. Показывает здесь Ханат Ислам, что не только умеет бить, но и грамотно уворачиваться, обороняться. Ну, не сумел воспользоваться Норберто Гонсалес этой возможностью. И снова и снова обращает внимание рефери на действия Ханата. Ну, на ринге все видно, и поэтому продолжается поединок. Восьмой раунд завершен. Норберто Гонсалес понимает, что в любом случае бой по очкам. Снова пошел в атаку Ханат Ислам, ни на секунду не давая покоя своему сопернику из Мексики. Пытается поймать, конечно же, казахстанец момент для того, чтобы провести свою серию. Вы видите, что Норберто Гонсалес не зря считается таким вот крепким соперником с большим опытом выступления на профессиональном ринге. Последний раз Норберто Гонсалес выходил на ринг в 2016 году, в ноябре. И тогда против Даниэла Росарио Круза он сумел победить по очкам в восьмираундном поединке. Да, неприятно сейчас, конечно же, Норберто Гонсалеса, потому что помимо постоянного прессинга со стороны казахстанца дает о себе знать и полученная травма. Приходится ему постоянно вытирать кровь. И вот сейчас пошел в атаку Ханат Ислам. Да, не зря все-таки в самом начале поединка, на поединок выходил Норберто Гонсалес в маске, тем самым показывая, что не чужд он элементов шоу. Здесь он пытается обратить внимание рефери на неправомерные действия Ханата Ислама. Но это только мнение самого мексиканца, потому что и сам Ханат, и рефери на ринге не нашли ничего в этом плохого для мексиканца. Я Норберто Гонсалес, альдебоса, турешке. Қайта-қайта шағымдануда, енді төреші рингтегі Ханат Ислам тәртіп бұзды деп шешім шаратты бөлеген шығар. Әрине олай емес, төреші барлығын дұрыс шешім қабылдауда. Енді әртүрлі айла тәсілге
көшетін анық қарсыластар, сондықтан да бокстасу керек сөзді қойып. Енді екі қолымен қанатты құшақтап алып, соққы жасауға мүмкіндік беретін емес. Қанат әлі де болса тыныққан жоқ. Отырып тынығатын емес, ал Гонсалес бірінші раундтан бастап отырып тынығуда, демалуда. Дегенмен де әрине бұл жекпе-жектің өзіне ұтылып жатқанын түсінеді. Наверто Гонсалес орнынан тұратын емес. Қазір дәрігер мексикалықтың жарақатын қаншалықты ауыр екенін көруде. Мүмкін жекпе-жек тоқтатпастауы да мүмкін. Кездесуді жалғастыруға бел буған сияқты дегенмен, мексикалық байқап көрейік, ол қанат. Оныншы раундты да өте белсенді бастады. Енді міне қазір іске кірісті қанат. Соққыларына жиі бағыттауда. Бірінші раундта жұмыс жасауда, денесі де жиі соққы бағыттап, яғни бауыр тұсынан енді боксшы ретінде біртүрлі әсер қалдырады мексикалық. Мексикалық ешқашан қайтып, мысалы шағымданған осы уақытта мен көрген жоқпыз. Бұл алғашқы мексикалық. Наберта Гонсалес қайта-қайта төрешіге шағымданып, жекпе-жекке шыққаннан кейін сөзді қойып, жұдырықтасу керек. Бокс қандай жекпе-жек, қандай мәнерде өтіп жатса да, қанат бірде бір мәрте тәртіп бұзған жоқ. Қазымат қолып қалу керек аяғына дейін. Төрешіге шағымданған, қанат баспен соққы бағыттап, қабағын жарық деп, бірақ төреші Гонсалестің бұл шағымын қабыл алған жоқ. Өткен енді барлығымызды дей байқап отырмыз. Іспен дәлелдеу керек, мықты болса. Қанаттың тамаша екі бірдей соққысы дарта білді қарсыласына. Яғни бұл жекпе-жекте толығымен 12 раунд өткізуге бел буған сияқты отандасымыз. Бұндай жекпе-жектер керек алды, өйткені жауапты тартысты кездесулер күтіп тұрған анық. Қанат Исламды сондықтан да біраз қысылып алуға мүмкіндік бар. Енді жаттығуда жүргенде әсер қалдырады қанат, көңілге көтеріңкі. Мүмкін ашық төбелеске де шақырып келген шығар қарсыласын қанат, бірақ Наберто Гонсалестің деңгейі оған жете қоймайтын шығар. Рухы да жетпейді. Енді сирек соққылар болмаса, қорғаныста жүріп Қанат Исламмен салыстырғанда деңгейі төмен. Еркін ширақ қимылдайды қанат. Дегенмен бір ескерту жасады. Тіпті шынтағы тиіп кетсе де әдейі емес. Өйткені қарсылас басын төмен түсіреді соққы барысында. Сонымен 11-ші раунд аяқталды. Енді 11 раунд қорытындысы бойынша қанаттың айқын басымдығы байқалып тұр. Ол Наберто Гонсалес енді 12-ші раундта құлап қалмаса болғаны, қанат мүмкін 12-ші раундта жекпе-жекті бұрын аяқтауға тырысатын шығар. Мүмкін толық өткізер 12-ші раундты байқап көреміз. Дегенмен де қанаттың жеңісі еш күмән келтірмейді. Ең басты төрешілер, егер жекпе-жек толық 12 раундқа жалғасса, қапталдағы төрешілер шешім шығарады ғой. Бір ауыздан жеңісті отандасымызға беру керек. Well,
Сонмен 12-ші чемпиондық раунд бұл істепті. Алғашы соңғы 3 раунд 10-11-12 әміне. Соның шешуші 12-ші раунды. Яғни қанат кім бет? Қазір туралы соқысын бақыттай білсем. Жан Пирлы фонтат деп есептейміз. Ну что ж, уважаемые друзья, тем самым и наступил 12-й раунд в этом поединке. Он же последний. Видели мы, как на протяжении всего боя Канат Ислам доминировал, продавливал, пробивал своего соперника. Но очень крепким оказался мексиканец Норберто Гонсалес. И хотя такого ничего демонического не устроил он на ринге, тем не менее, бой показывает очень даже неплохой. За все это время Канат Ислам ни на секунду не дал отдыха ни себе, ни своему сопернику. Видно, что сделал хорошие выводы он после поединка в Алматы против Патрика Алатея. Очень много разговоров тогда вызвал тот бой. И мы видели, как с самого начала Канат Ислам буквально порхал на ринге. Что-то изменил он в своем тренировочном процессе. И вот сейчас, наконец-то, мы увидели такую вот отчаянную рубку. Причем атакующие действия не только со стороны Каната Ислама, но и Норберто Гонсалес. Пытается взрываться, пытается отвечать. И если в этом раунде решится вопрос всего поединка, то это была бы красивой точкой. В любом случае, по очкам Канат Ислам побеждает своего соперника. Подбадривает Гонсалеса Канат. Призывает идти вперед. Если на ринге, благодаря своим бойцовским качествам, Канат Ислам уже давно перебил своего соперника, то и психологической стороны здесь также можно смело поднимать руку Каната Исламу. Последние секунды поединка между Канатом Исламом и Норберто Гонсалесом. И можем уже поздравить нашего соотечественника с очередной победой на профессиональном ринге. Довольный в углу мексиканца. Понимают они, что очень тяжелым бой выдался. Defeated from Kazakhstan. Я Канат Исламның жеңістейшкім күмән кетіруіміз. Құтықтақ барлық қазақстандық жалпы біз Канат Исламның кезекті жеңісімен құтықтақ бойық. Мен бұл жеңісімді біздің елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев елбасымызға арнаймын. Еліміз аман болсын. Елбасымыз бен жеңістерге жете берек. Алға қазақ елі. Рахмет. This is for my team. Teamwork. I am work for 12 round. You know, I next opponent very strong. I come in 154, fight anyone. I try for my distance, no go to key. This is boxing. This is you have to learn for move, defense, offense. I try for defense, offense, everything. This is for boxing. This is for next step for my big fight. I test myself. You know. Yeah. Thank you, my coach, my team. I am as now work, come back my country, Kazakhstan, this year, big time for my country, Expo. Everybody, American, welcome to Kazakhstan by Expo. Thank you.